Саламатсыздар ма? Бүгін 14-ші дәріс тақырыбы ешкі малын азықтандыру. Дәрістің мақсаты ешкі малдарын азықтандыру ерекшеліктері мен принциптерін қарастыру. Дәріс жоспары бойынша екі сұрақ қарастырылады. Бірінші сұрақ ешкі малдарын азықтандыру ерекшеліктері. Екінші сұрақ ешкі малын рацион құрастыру. Қазіргі кезде ешкі шаруашылығы негізінен жоғары сапалы түбіт біркелкі ангор типтес үшін сүт, ет, тері өндіру үшін дамытылып өсіріліп отыр. Ешкінің ангор және могер типтес түбітінің техникалық сапасы қойдан алынатын кроссбред жүнінен асатын болса, ешкі сүті жағынан өндіріс пен жеке шаруа қожалығында өндіруге оңтайлы. Оған ешкінің жем шөпке онша талғампаз еместігі мен басқа мал түлігі жайлауына қолайсыз тауды тасты жерлерде де жайыла беретін әсер етеді. Олар ірленген және бұтақты азықпен де күнелтіп қыстай алады. Ешкінің сүтінің құрамы, тағамды қорыту жұғымдылығы мен диеталық қасиеттер жағынан сиыр сүтінен өте жоғары болып табылады. Көбінесе оны жас емізулі және ауру балаларға арнап дайындалады. Яғни аурушаң балаларға. Сонымен қатар балалар үшін шығарылған әртүрлі басқа арнайы ұнтақтарға қосып ішкізеді. Қазақстанда өсірілетін ешкілердің барлық түрлері жайлау шөбін өте жақсы пайдаланып, қоңдылығын өте тез көтереді және орып әкелінген шөптің түрлерін талғамай, қорада тұрып ақ жақсы семіреді. Сойылған бордақылағаннан ешкінің еті қойдың етінен кем соқпайды. Әсіресе бір жасар лақ пен ақталған текенің еті өте тәтті және жұғымды болып келеді. Атап айту керек, ешкінің терісі де өте жоғары бағаланады. Әсіресе сүтті және түбітті бағыттағы ешкілердің терісінен тондық терілер өндіріледі. Ешкіні азықтандыру олардың қоңдылығын сақтап, сүт, ет, жүн, түбіт өнімділігін лақтағыштығын қамтамасыз етуге бағыттайды. Олар егіз лақтап, тез дамып, жетілген төл беру үшін шыбыштың баздығының екінші жартысында жоғарылайтын қоректік мұқтаждығын қамтамасыз ету көзделеді. Ешкінің қоректік заттарға мұқтаждығы олардың өнімділік бағытына, жынысына, жасына және физиологиялық жағдайына байланысты болады. Тірілей салмағы 50 кг тартатын ешкіге тіршілігін қамтамасыз етуге 0,7 килограмм азық өлшемі 50 грамм қорытылатын протеин, 7 грамм кальций, 3,5 грамм фосфор, 1 килограмм сүт түзу үшін 0,35-0,4 азық өлшемі 45-60 грамм қорытылатын протеин қажет. Саулық қойымен салыстырғанда сүттілігі жоғары ешкінің сүт өндіруге жұмсалған қоректік заттарын толығымен және жан-жақты толықтырып тұру керек. Ол үшін ешкі азығының қуаттылық, протеиндік қоректілігімен қоса сүтпен денеден көптеп шығарылатын минералды заттар деңгейін қадағалайды. Арынғазиевтің зерттеулері бойынша күніне 2 кг сауылатын ешкі басына 8 грамм кальций, 6 грамм фосфор, 2,2 грамм калий, 2,4 грамм натрий қажет болса, 4 кг сауылатын ешкіге 13 грамм кальций, 10 грамм фосфор, 3,4 грамм калий, 3,8 грамм натрий жеткізілуі керек. Жалпы алғанда ешкілерді азықтандырып, күтіп бағу тәжірибесінде алға қойылатын басты мәселелер мыналар. Әр шыбыштан дені сау, жақсы жетілген лақ алу. Ешкілердің сүттілігін молайтып, лақтарын жарта алатын дәрежеге жеткізу. Әр ешкіден жоғары сапалы жүн және түбіт алу. Бұл үш мәселені дұрыс ұштастырып, жақсы нәтижеге жету үшін ешкілерді өнімділік бағытына, жынысына, жасына және оның физиологиялық жағдайына қарай азық рациондары мен мөлшері бойынша алуан түрлі құнды жемшөппен азықтандыруды ұйымдастыру қажет. Ешкілерді азықтандыру үшін берілетін жемшөптер. Бірінші, өсімдіктен алынған жемшөп жасыл, яғни жайылымдық, ірі азық, сүрлем, тамыр жемістілер, тамыр жемістілер, жапырақты шөп, құрама жемдер, яғни дәндік, үрмеуыршақтық, техникалық өндіріс қалдықтар жатады. Соңғы уақытта осы топтың бірқатар жемшөптері мен түйіршік және брикеттер түрінде азықтандырады. Келесі жануарлардан алынған жемшөптер. Сүт өнімдері, кептірілген қант, ет сүйегіні және азықтық емес балық үні. Үшіншісі өнеркәсіпте дайындалған жемшөптер мен минералдық қоспалар. Құрамында азоты бар заттар, дәрумендер қоспасы, антибиотиктер, гормондар, микробиологиялық өнеркәсіп өнімдері және биологиялық түрлі белсенді заттар.
Жайылымды жасыл жемшөп ешкілер үшін негізгі жемшөп болып табиғи жайылымдардың өсімдіктері енеді. Ол тек арзаны ғана емес, сонымен бірге биологиялық құнды жемшөп 1 килограмм жасыл шөпте ешкілердің ағзасында А дәрумені синтезделетін 40-70 грамм каротин болады. Суалған ешкілерді жақсы жайылымдарда ұстау кезінде оларды қоспа жемдермен азықтандырмауға болады. Жайылымда ұстаған кезде жануарлар олардың өміршеңділігіне қолайлы әсер ететін сыртқы ортаның бірқатар факторларының әсеріне ұшырайды. Жас шөптің құрғақ затында 20-25% протеин, 4-5% май, 35-50% азотсыз ерекше белсенді заттар, 9-11% минералдық заттар және 10-15% клетчатка бар. Құрамдағы протеиннің және 68 дәрумендердің болуынан биологиялық толық қандылығы бойынша жасыл жемшөптер қоспа жемдерден асып түседі. Қоректік заттардың қорытылу деңгейі бойынша ешкілердің жасыл, яғни көк азықтары қойдың жемшөбіне ұқсас және басқа күйіс қайратындардан асып түседі. Табиғи жайылымдардың шөптері ешкілер үшін негізгі жемшөп болып енеді. Табиғи жайылымдардың сан алуан түрінен ешкілерді күту үшін неғұрлым кеңінен таралғаны таулы, тау бөктері және далалық жайылымдар, оның ішінде шөлейтті және шөлді орманды аудандарда ешкілерді өсіру үшін бұтақты жайылымдар молынан қолданылады. Ешкілерді бағуға батпақты учаскелер жарамайды. Олар гельминтоздардың және тұяқ ауруларына апарып соғады. Жайылымдарда тәулігіне ересек аналықтар 6-7 килограмм, текелер 7-8 килограмм, 6 айдан 1 жасқа дейінгі лақтар 4-5 килограмм, 3-6 айлық лақтар 2-4 килограмм жасыл азықпен, яғни көк азықпен азықтанады. Ірі азықтар шөптер және гуменді шөптерден тұрады. Сабан, мекеншөп ешкілердің азықтарында елеулі меншікті салмаққа ие. Оларды табиғи жайылым өсімдіктері ешкі қажетті қоректік заттармен толық қанағаттандыра алмаған кезде қолданылады. Ірі жемшөптерден қоректілік жағынан жақсы деп сабағы ұсақ үрме бұршақты және дәнді дақылдар шөптері енеді. Сүрлем, оны ешкілерді қыс кезінде азықтандыру үшін қолданады. Сүрлеммен ешкінің тағамындағы 50% ірі жемшөпті алмастыруға болады. Сауын маусымы кезінде ешкілерге 3 килограммға дейін сүрлем беруге болады. Тамыр жемістілер, жемдік және қант қызылшасы, сәбіз, турнепс, сонымен қатар жемдік қарбыздар, олармен ешкіні шикі күйінде азықтандырады. Жақсы жеу үшін оларды кесектерге бөледі, тұздайды және ұсақ үгітілген қоспа жемдер қосады. Осындай жемшөптермен азықтандыру нормасы ересек ешкілерге 2-4 килограмм, 1 жасқа дейінгілеріне 1 килограммға дейін беріледі. Түйнек жемістілер, картоп, жер алмұрты, яғни топинамбур, ешкілерді азықтандыруға сирек қолданылады. Ешкілерді асқазан ауруынан сақтау үшін оларды пісіріп беру керек. Тәуліктік нормасы толық жастағы ешкіге 1-2 килограмм. Қоспа жемдер дәндік ұрма бұршақтық техникалық өндіріс қалдықтары ешкі азығының маңызды бөлігі. Дәндік құрама жемдерден сұлыны береді. Оның құрамында протеин бар және E дәруменіне бай. Ол әсіресе өндірушілерге шағылыстыру алдында және шағылыстыру кезеңінде қажет. Үрме бұршақтылардан ешкі өсіруде үрме бұршақтар және жасымық қолданылады. Техникалық өндіріс қалдықтарынан маңыздысы күнжара және кебек. Ешкілерді азықтандыру үшін күнбағыс, арпа, соя күнжаралары қолданылады. Күнжара протеинге өте бай. Оны ересек ешкілерге берудің тәуліктік нормасы ересек ешкілерге 0-3-0,5 килограмм, төлге 0,2-0,3 килограммды құрайды. Құрама жем минералдық заттар қосылған түрлі қоспа жемдердің қоспасы. Оларды ауыл шаруашылық малдары үшін арнайы рецептура мен құрама жем әзірлейтін зауыттарда дайындайды. Ешкілерге қойларға арналған құрама жемдерді беруге болады. Олармен ересек ешкілерді жемдеу нормасы 0,3-0,6 килограмм, 1 жасқа дейінгі төлге 0,2-0,4 килограмм қажет. Түйіршіктелген жемшөптер. Түйіршіктер құрама жемдерден, минералдық жемшөптерден және микроқоспалардан ұсатылып бастырылған түйіршіктер. Олардың құрамы жануарлардың топтарына байланысты. Күйіс қайратындарға арналған түйіршіктер тым ұсақ болмауы қажет. Жемшөптерді түйіршіктендіру оның құрамындағы қоректік заттардың жақсы сақталуына ықпал етеді.
түйіршіктелген жемшөптерді тасымалдау, сақтау қолайлы. Сонымен қатар оны таратуды механикаландыру да жеңіл. Жануарлардан алынған жемшөптер сүтті табиғи күйінде және басқа жемшөптермен араластырып лақтарға береді. Айырған кезде, яғни майсыздандырылған сүт, тауық жұмыртқасы және қан ұнының жыныстық қызметін ынталандыру үшін асыл тұқымды ешкілердің азығына қосады. Азықтық емес балық ұнын ешкілерді үстемелеп азықтандыру үшін сирек қолданады. Мына суретте көріп отырсыздар, яғни бұтақты азық. Бұл жаңағы бұл азықтың түрін бұтақтың кесіп, оны бума-бума ретінде жинап қояды қыста ешкіге беру үшін. Ешкілерді нормамен азықтандыру олардың қажеттіліктерін толығымен қанағаттандыруға мүмкіндік береді. Егер жемшөп құрамында кальций және фосфор жетіспесе, онда осы заттардың тиісті қоспасын қарастыру қажет. Ешкі өсіретін фермаларда жануарларды топтастырып азықтандыру қарастырылған. Жемшөп нормаларына сәйкес, жемшөп құрамын жас, жыныс ерекшелігіне байланысты ешкілердің үлкен топтарына құрастырады. Ешкілерді азықтандырудың қазіргі кездегі әрекет етуші нормалары ешкі өсіретін фермалардың осы саладағы тәжірибелерін есепке ала отыра, және қойларды азықтандыру бойынша ғылым мен тәжірибе жетістіктерін есепке ала отырып жасалынған. Өндіруші текелерді азықтандыру. Асыл тұқымды текелерді азықтандыру нормалары екі кезең бойынша жіктелген. Аналықтарды азықтандыру нормалары олардың тірі салмақтарына, физиологиялық жағдайына, буазылық кезеңіне және сүт өнімділігіне байланысты жіктелген. Қысыр және де буазылықтың бірінші кезеңінде буаз ұрғашы ескілер үшін олар бірдей, себебі ұрықтаму үшін қоректік заттардың жұмсалу осы кезеңде аса жоғары емес. Буазылықтың екінші кезеңінде аналықтардың қоректік заттарға, әсіресе протеин және минералды заттарға қажеттілігі елеулі түрде өседі. Лақтар алдында және сүт маусымы кезінде ешкілердің азық құрамына қорытылуы жеңіл көмірсутектеріне бай жемшөптерді енгізген дұрыс. Емізетін, яғни лағын емізіп жүрген ешкілер үшін емізу нормасы оларды еметін лақтардың санына байланысты бекітілген. Оның өзінде лақтың тірі салмағының 1 килограмм өсуі үшін шамамен 5 килограмм сүт жұмсалады, ал майлылығы 4-4,5%. 1 килограмм сүт алу үшін аналық қосымша 0,35-0,40 азық бірлігін және 50-60 грамм қорытылатын протеин алуы қажет. Сүт беретін ешкілердің азық құрамындағы протеині 13-16% болуы қажет. Бірінші рет ұрықтанып отырылған жас аналықтардың буаз кезіндегі азықтарының жалпы қоректілігін салыстырып 10%-ға ұлғайту қажет. Олар лақтағаннан кейін қорытылатын протеиннің тәуліктік нормасы 15%-ға ұлғайтылады. Сүттілігі жоғары ешкілер үшін азық құрамына сүтті көбейтетін жемшөптерді көп енгізеді. Сүт беретін сүтті тұқым ешкілерін азықтандыру нормалары олардың тәуліктік сауымы және тірі салмағына байланысты жіктеледі. Мына суретте көріп отырған сіздердің бұл заанин тұқымы, яғни сүтті бағыттағы ешкі тұқымы болып табылады. Ешкі тұқымдары жалпы өнімділігіне байланысты 5 түрге бөлінеді. Олар сүтті бағыт, етті бағыт, жүнді бағыт, түбітті бағыт және аралас бағыт болып. Соның ішінде сүтті жақсы беретін осы заанин тұқымы. Осымен дәрісіміз аяқталды, балалар.